Достар, барлықтарыңа сәлем. Сіздер менімен бірге жаттығуларды жасап жүр деген ойдамын. Басынан бастап қарап, бірінші күннен бастап әрбір жаттығуды бірге жасаңыздар. Сол кезде бәрі түсінікті болады. Үйреніп алғаннан кейін өздеріңіз жасайтын боласыздар. Күніне таңертең не кешке 2 рет жасаған абзал. Ал енді біз келесі жаттығуымызды бастайық. Видеоны аяғына дейін қараңыздар және подписаться етіңіздер. Біздің қолымыз әрдайым таза болу керек. Және де біз бет ұстаған кезде қолымызбен қатты баспаймыз. Бұл басты ережелердің бірі. Енді тағы бір айтып кететін жайт. Бұл сабақтарды мен қайдан алдым деп ойласаңыздар, мен платный курстарға қатысқан болатынмын. Сол курстарды сіздерге қазақшаға аударып, өзім көрсетіп жатырмын. Ол курстар ақылы болған, мен сіздерге тегін үйренсін деген ниетпен көрсетіп жатырмын. Ал келесі жаттығуымызды бастайық. Ол жаттығу біздің көзіміздің астындағы нижние веки дейді. Осы жерде уақыт өте келе мына жерде мешок пайда болады, қараяды деген сияқты. Осы мышцаларды қатайту үшін арналған. Ол үшін біз ақырын ғана сұқ саусағымызды алып, нижнее векаға прям кірпік өсіп тұр ғой, соның үстіне ақырын ғана қоямыз. Ақырын қоямыз да 20-ға дейін үстіге санаймыз. Және де щурица дейді, былай щурица деміз ғой, солай жасаймыз, тек қана үстіге қарап істейміз. Сол кезде қолыңыздың астында осы нижнее века былай дірілдеп тұрады. Соны баспайсыздар, жай ғана ұстап тұрасыздар. Солай 20-ға дейін санаймыз. Ал кеттік. Сәттілік тілеймін бәріңізде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Болды. Жаттығулар өте оңай. Дегенмен де күнде жасауға, кейбір адамдарға ыңғайсыз. Күнде жасауға тырысыңыздар. Сонда осы астымыздағы нижнее века тартылып, орнына келіп, мына жерлеріңізде әжім болмайды. Күлген кезде пайда болатын әжім, ол қалыпты жағдай. Күлмей бетіңіз бос тұрғанда әжім болатын болса, сол әжімдерді орнына жазып, орнына тегістеп келеді. Айтайын дегенім осы. Барлықтарыңызға рахмет. Телефонды қойып снимать ететін құралғы қазірге жоқ болып тұр. Скоро болады. Менімен бірге болсаңыздар, әрі қарай жалғастыра береміз. Сау саламат болыңыздар. Лүпілдеріңізді аямаңыздар.